Қайырлы таң баршаларыңызға, жұма қабыл болсын! Бізде, міне, осылай қар түсіру. Мама, қолмен түсірме. Ойбай, кәдімгідей қап қалың болып жауып тастаған ғой. Түсіріп жатырмын. Шықсам, күшті қар жауып тұр ғой. Және алғашқы болып қарды бізде әлі күремепті есіктің алдынаған, бірақ алғашқы болып қарды мен жүріп өттім деп ше. Мұның өзі бір кішігірім бақыт қой негізі. Өте керемет тұр, ауасы таза. А мен чемоданмен магазинге бара жатырмын. Бүгін жұма ғой, соған кішкене дайындық жасап. Сен үйде қалсаң болмай ма? Қазір иттер тиіседі ғой маған сенің кесірінен. Қазір иттер жүгірсе ше, екеуміз бірге қашамыз. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн баршаңызға! Бүгінгі жұма қабыл болсын, тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Біз студиядамыз жалпы. Бүгінгі эфирді көріңіздер. Жақсы, қызық эфир болады, бұйырса. Бүгінгі күніміз осылай басталды. Күндеріңізге сәттілік баршаңыздың! Баршаларыңызға қайырлы күн, құрметті достар, қалайсыздар? Бүгін жұма мүбәрәк болсын баршаңызға, ниеттеріңіз, тілеген дұға, ниет тілектеріңіз бәрі қабыл болсын. Бүгін эфирден кейін Шымкентке ұшатын боламын. Сағат примерно 11:30-да Шымкенттен күтіп алатын, күтіп алам дейтін достар, достарым менің, келген кезде хабарлас дейтіндер, жазып қойыңыздар.